Қазіргі таңда ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері қызу жұмыс жасап жатыр. Көп мекемелердің басшылары ұсталып, кейбіреулері бас бостандығынан айырылып жатыр екен. Бұл біздің, сіздердің жанайқайларымыз жоғарыға жетіп жатыр деген сөз. Әсіресе тұрғылықты жергілікті әкімдіктер қатаң тексерілсін деген халықтың жанайқайы бүгінгі күнде күннен күнге өршіп тұр. Мемлекеттен бөлінетін халыққа тиесілі көмекті, соның ішінде көп балалы аналардың жәрдемақысын, мүгедектердің, қарттардың әлеуметтік көмегін, спонсорлардан түскен фондтағы ақшаны жымқырып отырғанда әкімдіктер бар екен. Сонымен қатар ай сайынғы коммуналдық төлемнің тарифін қалағандарынша өзгертіп жеп халықты жеп отырған кескілерді де қарапайым халыққа құқықтық көмек көрсетемін деп білмейтін, түсінбейтін қара халықтың қалтасын жымқырып отырған адвокаттарды да қатаң тексеруін талап етеміз. Тағы да қандай мекемелер, ұйымдар, адамдар тексерілу керек, осы видеоның астына толық аты жөндерін жаза кетіңіздер. Қоғамды бірге дамытайық.